тартыс ойын ойнаймыз. Бұл ойынның мақсаты сендерді ептілікке, шеберлікке, мықтылыққа үйретеді. Ойынның шартын түсіндіріп өтейін, балалар ортаға 2 ойыншы шығамыз. Ортадағы сызықтан асып кетпеуіміз керек. Оқтаудың 2 шетінен ұстап тартып, кім сызықтан асып кететін болса, сол бала жеңіске шығады. Ал күші басым болған бала жеңіске жететін болады. Ойынның шартын түсіндіріп балалар? Олай болса, ойынымызды бастайық. Балалар, бүгін сіздермен қазақтың ұлттық ойыны тымақ ілу ойынын ойнайтын боламыз. Ойынның шарты ортада тұрған тымақты атпен шауып барып, қамшымен іліп алу қажет. Бірінші іліп алған бала жеңіске жетеді. Ал олай болса, ойынымызды бастайық.